Қазақстанның халық әртісі Асанәлі Әшімовтің кеудесі тағы бір төсбелгімен толықты. Театр және Достық ордені. Өнер ағасы көрермен алдындағы еңбегінің еленгеніне дән риза. Бірінші дәрежелі Достық орден деген үлкен марапат. Оны енді президентіміз ұсынды, қабылдадым. Әртістер үшін, біздер үшін ең үлкен марапат бұл халықтың сүйіспеншілігі. Тау тұлғамыз рахметін жаудырып, бір қауым ел қуанышқа бөленіп жатса, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері атанған Меруерт Түсіпбаева керісінше көз жасын төккен екен. Маған телефон шалып, осы атаққа сіз ұсынылып едіңіз ғой, өттіңіз, 18 адамның ішінде 3 адам өтті, соның ішінде сіз барсыз деді, мен жолда келе жатқан. Сол кезде ең бірінші мамама хабарласып, мамама жыладым. Мен сол кезде өзімнің сезімімді жасыра алмадым. Сахнадан бөлек ұстаздық қызметте жүрген әнші бұл марапатқа бұрындары да ұсынылған көрінеді. Мен осы 3 жыл бұрын ұсынылған едім осы атаққа. Мен сіздерге ғана айтамын осы құпиямды. Ол жылы мен өтпей қалып едім. Шоу бизнестегі шатақ құмар жан деп танылған Меруеттің жетістігіне өзі де, өнердегі үзеңгілістері де қуанышты. Түсіпбаева ханым мемлекеттік марапатқа енді қол жеткізсе, осыған дейін президент стипендианты, Қазақстан жастар серпер сыйлығының иегері атанған Тамара Асарға бұл жолы құрмет ордені бұйырды. Кейбір қыздар әрине, менен кеш шыққан қыздар менен 10 жыл бұрын алып қойды. Мен оған ешқандай қызғанбаймын да, өкінбеймін де. Мен ойлаймын, бүгінгі күні 43 жасқа келгенде мен өзім осы атақты дер кезінде, өз уақытында, өзімнің деңгейіме сәйкес, еш ұялмайтындай, мен бүгін осындай атақ алдым деп, дүркіреп Қазақстанға жар салатындай, сондай кезімде алдым деп ойлаймын. Енді басқа адамдар олар өздері біледі ғой. Сондай ақ мұндай төсбелгі талантты актер Азамат Сатыбалды мен Байтерек тобының әншісі Сайлау Қамиев сынды өнер жұлдыздарына да бұйырды. Қауышқан сәтті қия алмадым көңіліңе кетер ме? Біз аңсаған арман бақыт болып алдан. Ал әнші Саят Медеуов Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігінің жарлығымен мәдениет саласының үздігі атанды.